Түркістан облысының Жетісай ауданында фермерлер миллиондаған теңгеге шығынға батты. Мамыражай мамырда жауған бұршақ, қауын және мақта танаптарын тып-типыл қылды. Енді шаруалар өнім жинай алмайды. Ал дақылдарды қайта егуге қаржы тапшы. Табиғаттың тосын мінезі салдарынан 11 шаруа қожалығының 175 гектар алқабы жарамсыз қалды. Жергілікті ауыл шаруашылық бөлімі шаруалардың шығындарын мемлекет өтемейтінін айтады. Тек арзан бағада минералды тыңайтқыштар мен жеңілдетілген несие алуға көмектесе алады. 15 миллиондай расход қылдым өзім, қалтамнан шыққаны. 7-8 жылқы саттым, кредит алдым, өзімнің атымда үйімді, тракторымды тігіп, Арнұр банктен кредит алдым қаржылай. Қол қарыздар бар одан кейін, слитраны қарызға батырмыз. Қаржылай көмек керек бізге, кредитімізді жабу керек. Бізде көлденең табыс жоқ басқа. Осы диқаншылықтан басқа табыс жоқ. Минералды тыңайтқыш ол өзі мемлекет тарапынан жеңілдетілген бағамен беріледі. Енді соны ертерек алып беру жолдары қарастырылып отыр. Шитті де арзандатылған бағамен немесе оларға жалпы күзде ақшасын күзде төлейтін мәселесі де сол шит дайындайтын мекемемен келіссөздер жүргізіліп отыр.